Француз полицейлері Аннеси қаласының маңында төрт адамды атып кеткендерді іздестіріп жатыр. Оқиға Швейцариямен шекаралас Альпы тауларындағы көл жағасында болған. Қарақшылар британдық нөмірі бар жеңіл көліктегі үш адамды атып кеткен. Төртіншісінің денесі көлдің маңында жатқан. Оған таяу жерден тағы бір 8 жастағы қыз табылды. Қатты жарақат алған бүлдіршін қазір ауруханада. Тергеушілердің мәлімдеуінше, марқұмдардың біреуі жүргізуші ер адам, қалғандары әйелдер. Олардың өлі денелерінің арасынан тағы бір бала тірідей табылды. Сонымен қатар қылмыс болған жерден 15 оқтың қауызы шашылып жатқан.